Алматы полициясы есірткі сақтаған деген күдікпен елімізде жекеменшік визамен жүрген Иран Ислам Республикасының азаматын ұстады. Алдымен ер адамды сауда үйлердің бірінің күзетшілері байқады. Олар өз кезегінде күмәнді азамат жайлы ақпаратты жақын жерде жаяу қызмет атқарған полиция кезекшілігіне жеткізген. Анықталғанда шетел азаматы сауда үйдің кіреберісінде жеке заттарды сақтау камерасын пайдаланып, 8-ші номерлі ұяшыққа өзінің барсеткасын салған. Кейіннен анық болғандай, сол барсетканың ішінде есірткі заттар сақталған екен. Нам должны пояснять, что сумку оставлял в 9-й ячейке, но однако при просмотре видеокамеры, данная сумка была помещена в ячейку номер 8, после чего вызвана следственно-оперативная группа. Полицейлердің жүргізген тиісті шаралар барысында тәркіленген заттың нақты атауы мен шетел азаматының Қазақстанда болу мақсаты да анықталмақ. Сондай-ақ тәртіп сақшыларының берген мәліметіне қарағанда аталмыш дерекке сондай-ақ әлдебір азаматшаның қатысуы болуы мүмкін. Оның жеке тұлғасы мен сол істегі рөлі қазіргі таңда полицейлермен анықталуда. Алматының Бостандық ауданының полициясы клиенттерге жалға берілген шетел көлігінің қаладағы техникалық қызмет көрсету станцияларының бірінде анықталу дерегі бойынша тергеу алдындағы шаралар жүргізілуде. Мәлім болғандай, Land Cruiser жалға алу келісім шарты бойынша жергілікті тұрғынға тиесілі. Ол көліктің техникалық қызмет көрсету станциясына қала жеткізілгенінен хабарсыз болып отыр. Хозяин мне сказал, мне даже, вот хозяин мне сказал, если ты пьешь, машину оставь лучше. Мен машинаны тастап кеткем. Станция қызметшілері аталмыш көлікті бөлшектеуге мүлден басқа адам жеткізгенін айтады. Он сказал его машину. Мы сказали, что вообще нормально все там, что нет. Что там никого нет? Нормально все. Разберите полностью, соберите. Что там, коробки никого нету, что ли? Нам какая разница? А ранее не видели, да, этих людей, которые привезли вам? Первый раз? Я сказал, сегодня разобрать просто. Они приедут, потом обратно собрать ее, как есть. Бастапқы болжам бойынша джипті техникалық қызмет көрсету станциясына көліктің ішіне жасырын қондырылған GPS құрылғысының анықталуы себеп болуы мүмкін. Өйткені бұл жайт қаскөйлерге біршама келеңсіздіктерді келтіргені анық. Дерек бойынша анықтау шаралар жалғасуда. Алматыда кезекті есірткі сатушылар құрықталды. Олардан марихуана мен гашиш тәркіленіп алынды. Тергеушілермен тағайындалған сот химиялық сараптама көрсеткендей, 28 жастағы жергілікті тұрғын шамамен 500 грамм марихуана мен 100 граммға жуық гашишті өткізбек болыпты. Ал 33 жастағы оның танысында тінту кезінде 293 грамм гашиш тәркіленді. Үйде өзім шегетін болған. Қанша уақыттан бері шегесіз? Жарты жылдай. Байрақтан айтқанда не жасап жүргенде мен бостарымнан ешкімді өзім түсінбей алдым. Есірткі заттарын заңсыз сақтау мен өткізу деректері бойынша полицияда қылмыстық іс қозғалды. Оның аясында тәртіп сақшылары шаһарға есірткіні тасымалдау жолдары мен ұсталғандардың араласу ортасы да анықталмақ. Түнгі 3:30-да Сатпаев пен Байтұрсынов көшелерінің қиылысында жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан соқтығысқан екі көліктің жүргізушісі де дене жарақаттарын алды. Алайда екеуі де медициналық көмектен бас тартқан. Әзірге белгілі болғандай, екі көлік құралы Сатпаев көшесі мен шығыс жаққа қарай келе жатқан. Toyota көлігінің жүргізушісі қиылыстың алдында бағдаршамның тыйым салушы белгісіне тоқтаған көрінеді. Сол мезетте ізінен келе жатқан Hyundai-дің жүргізушісі көлігін тежей алмай үлкен қозғалыспен Toyota-ның артына келіп соғылған. Машина стояла, залетел. И вот так вернула даже, он знак снес. Әзірге дәлелденбеген жайттарға сәйкес Hyundai жүргізушісі көлікті мас күйінде басқарды деген болжам бар. Аталым жол көлік оқиғасы бойынша полицейлік тексеріс басталды. Тасымалдау көлігінде сапар кезінде жолаушы қауіпсіздік белдігін міндетті түрде тағынуы керек. Жолаушы мотоциклмен сапар кезінде мото дулығаны ілмектеуі керек. 12 жасқа дейінгі балаларды тасымалдау мына жағдайларда тыйым салынады. Мотоциклдің артқы орындығында, автокөліктің алдыңғы орындығында, егер де балаларға арналған арнайы тұтқыр құрылғы болмаған жағдайда. Дүмпусіз Алматы. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға.
Алатау аудандық ішкі істер басқармасы сізгеткен 1998 жылы туылған жасөспірім Мүсілімхан Арман Арманұлына іздеу жариялайды. Мүсілімхан Арманды көрген білгендер болса, мына байланыс телефондары арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. 234-22-36-8-777-008-12. Бостандық аудандық ішкі істер басқармасымен істісіз жоғалған 1987 жылы туылған Шебекұлы Нұрбол іздестіріледі. Егер Шебекұлы Нұрболдың жүрген жерін көрген білетін болсаңыз, 254-47-49 немесе 254-47-13 телефондар арқылы хабар беріңізді сұраймыз. Алмалы аудандық ішкі істер басқармасымен 1991 жылы туылған қылмыскер Нигерия Федеративті Республикасының азаматы Адинду Нонсу Фортунаге іздеу салады. Іздестірілген азамат туралы қандай да ақпараттарыңыз болса, 254-46-48 немесе 8-701-722-8057 телефондар арқылы хабарласуыңызды сұраймыз. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 83 қылмыспен оқиғалар тіркелді. Оның 44-і ізі солмай ашылды. Атап айтқанда, бір адам өлтіру фактісі, 2 зорлау, 6 тонау, 52 өзгенің мүлкін ұрлау, 12 бұзақылық. Қала бойынша 7 жол көлік оқиғасы тіркелді. Бір адам қаза болып, тағы 8-і жарақаттанды.